Ассалаумағалейкум қыздар. Бүгін сіздермен осындай касаебека тігуге арналған лапканың түрімен танысатын боламыз. Сіздер Шебер Перизат каналындасыздар. Каналыма қош келдіңіздер. Әлі жазылмаған болсаңыздар, жазылып алыңыздар. Және де қоңырауды басуды ұмытпаңыздар. Бұл құралды мен ютубтан көріп, касаебека тігуге арналған өте тамаша зат дегеннен кейін сатып алдым. Бағасы да анау айтқанда арзан тұрмайды. 2000-3 мыңның арасында, әр жерде әртүрлі. Енді бұл осы қазір мына жерді арнайы касаебеканы өткізуге арналған тұсы, және де бұның басқа да түрлері бар екен, әртүрлісі бар. Мен күнде постоянно қолданбайтын болғаннан кейін осы арзандау бір түрін ала салдым. Өйткені үйдің кейбір декорларын тігетін кезде касаебекамен шетін әсемдегім келеді. Сол кезде кейде жұмысыңның тез болғанын қалайсың ғой, сондықтан осы касаебеканы тігуге арналған лапканы алдым. Енді көрейік, қалай жұмыс жасау керек екендігі туралы. Бұл жерде ең алдымен касаебекамызды мына жерге өткізу үшін басын үшкір етіп қайшымен қиып тастауымыз керек. Және де мына жерге өткізетін боламыз қазір. Жай үшін өзі осылай басы төрт бұрышты болып тұрған кезде кірмейді, кіргізу өте қиын, ұш жағынан шығару да қиын. Сондықтан міндетті түрде қайшымен қиып алайық қазір бірінші. Басын қиып алайық жақсылап. Касаебеканы әдетте жай үшін машинканың лапкасымен тігіп жүрген едім. Бұл мен енді бірінші рет көреміз, қалай соңынан бағасын беретін боламыз. Осылай басын шығарып алу керек екен, және де кішкене ары қарай тарту керек. Лапканың астына қарай жібереміз біраз жерін. Мына ортасына біз осы касаебека тігейін деп жатқан матамызды қоямыз. Өзі құрылысының өзі, осы лапканың өзі арнайы соған лайықталып жасалған. Ал мына винт, ол біздің касаебеканы тігетін кезде шетінде инені, машинкамыздың инесі кіретін жерге регулировка жасауға арналған винт екен. Соны бұраған кезімізде бұл жылжиды оңға және солға. Соны өзіңіздің машинкаңызға қоя отырып, өзіңізге ыңғайлап, содан кейін барып қатырып қоясыздар, қай жерден тіккен ыңғайлы. И лапкасын кигізіп іске кірісеміз. Ең алдымен машинканың осындай универсальный өзінің лапкасын алып тастаймыз. Ол үшін артындағы осы кішкентай рычагты көтерсек, лапкасы түсіп қалады. Және де сол жерге өзіміздің жаңа лапкамызды кигіземіз. Көрдіңіздер ме, екеуі де арнайы ауыстыруға арналған, кигізіп шешуге арналған өзінің заты бар осындай. Әдетте машинкамен бірге комплектіде өте көп, бір 5 түрлі лапка келеді, бірақ та оның ішінде осындай лапкалер болмайды. Бұларды кейін өзіңіз керек деп жатсаңыз сатып алуға бұлайша шығарып қойған. Ал бисмилля, көрейік, қалай шығады екен. Әйтеуір бәрі жақсы болса екен. Машинкам тікпей жатыр, бір орында қатып қалды, ары қарай жылжымай жатыр. Касаебеканы ары қарай жылжыту қиын болып тұр, сондықтан кішкене касаебеканың өзін де тікпей жатыр. Лапканы көтеріп тұрып, шамалы ары қарай итеру керек сияқты. Неке шамалы ары қарай өткізіп алып, матамды да касаебекамды енді тігіп көреміз. Өте қатты басып тұр, жаңағыдай лапка қысып тұр, кәдімгідей матаны. Ауыр, жеңіл жүріп жатқан жоқ, өте ауыр. Тартып отқаның өзінде күшпен тартып жатырмын да қазір.
және де матамды жинап жатыр. Касаебеканың ішіне матаны жинап, екеуі бір қалыпты болып жатқан жоқ. Шынымды айтсам, маған онша ұнамай тұр. Мүмкін менің кішкене тәжірибем жетпей жатыр ма екен. Ал осы жерге дейін не тіктік екенін көрейік. Бастамасы маған ұнап тұрған жоқ, шынымды айтсам. Қараңыздар, өте қисық-мисық, асты да үсті де. Мен ойлағанмын ғой, касаебекамен тіккен кезде, касаебека прямо ровно болып тұрады, түп-түзу болып деп та, қақайып тұрады деп ойлап едім. Бірақ ойлағанымдай болып шыққан жоқ. Қазір мына өзінің касаебеканы салып тұрған дөңгелек жері бар ғой, мынау кіргізіп тұрған жеріміз. Сол жердің өзінде касаебекам айналып тұр да ары бері. Қазір екінші жағынан тігіп көреміз. Бірақ та тура жаңағыдай болып жатыр. Мүмкін менің тәжірибем жетпей жатыр ма екен. Егер де сіздерде осындай лапка алып тігіп көрген болсаңыздар, қыздар міндетті түрде өздеріңіздің пікірлеріңізбен, кеңестеріңізбен комментарияда бөліссеңіздер, ол маған да және де басқа да қыздарға өте пайдалы болады деп ойлаймын. Енді бұрышты тігіп көреміз. Түзу тігісі қатырмады, ал бұрышты шығару өте қиын сияқты. Мінекей мына жерлерін бәрін қиып тастадым уже. Мен тіпті ойламаппын бұрышын қалай қайрат депті бұны. Енді осындай қырлы бұрышы. Сол жерді енді тігіп көрейік, қалай жүреді екен машинкамыз. Тіпті орнынан қозғалған да жоқ. Қозғалған кезде де жаңадай бір жерін қалдырып кетті. Мінекей көрсеңіздер болады, ары қарай жүріп жатқан жоқ. Қыздар, шынымды айтсам, мен осы жерден мынау тәжірибемді тоқтата саламын, өйткені тіпті ұнап тұрған жоқ. Тіпті мына бұрыш түгілі түзу тігістің өзін мүмкін мен тіге алмаған шығармын. Егер де сіздер тігіп жүрген болсаңыздар, мүмкін мен бір жерін дұрыс жасамай жатырмын ба, өздеріңіздің тәжірибелеріңізбен бөліссеңіздер екен. Ал егер де мен бұны бағалайтын болсам, 10-нан 3 деген баға қоямын. Одан жоғары баға қоя алмаймын. Қыздар, сіздерге осындай видеолар ұнаса, лайк басып, комментарияға өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдырып отырсаңыздар, мен осындай өзімнің алған тәжірибелермен видео обзор жасап, сіздерге түсіндіріп, таныстырып отыратын боламын. Егер күнделікті касаебекамен жұмыс жасайтын болсаңыздар, онда касаебека тігуге арналған жақсы осындай лапканың түрін алыңыздар. Мен сияқты ұрынып қалмаңыздар. Каналға тіркелмеген болсаңыздар, каналға міндетті түрде тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Және де осы кеңес оларға пайдалы болады деген құрбыларыңызға осы видеомен бөлісуді ұмытпаңыздар. Баршаларыңызға сәлем алейкум. Күндеріңізге Аллах тағала береке берсін. Барлықтарыңызға сәттілік